Халықпен кездесуден соң министр журналистер қауымының сұрақтарына жауап берді. Аймақтарда тағы бір елеулі мәселелердің бірі рұқсат етілмеген қоқыс орындар. 2023 жылы қоқыстарды рұқсатсыз орналастыру 100 орын анықталды. Оның 95% жойылды. Полигондарды жою бойынша әлсіз жұмыс үшін әртүрлі деңгейдегі 30 әкім жалпы суммасы 882 мың теңге айыппұл түрінде әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Атырауға арнайы келген вице-министр экологияны жақсарту мақсатында атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. Солардың бірі «Таза Қазақстан» акциясы. Осындай науқандарды жиі ұйымдастыру керек, дейді вице-министр. Поэтому в этой части проводится огромная работа. Экологияның жақсарту үшін еліміз бойынша көптеген үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы елімізде әсіресе Атырау облысында табиғатта тазалайтын іс-шараларды жиі өткізу керектігін осы тұста айта кеткен жөн. Оның маңызы өте жоғары. Қазір айта кету керек, қазір республика бойынша «Таза Қазақстан» акциясы жүріп жатыр. Кеше мен Маңғыстау облысында Шетпе ауылында болдым. Біз Каспий теңізінің жағасында сәтті сәрсенбі атты сенбілік өткіздік. Барлық қазақстандықтарды, жастарды осындай науқандарға қатысуға шақырамын. Жиын соңында Мансур Ошурбаев аймақтағы барлық экологиялық мәселелерді шешуге барымызды саламыз деді. Раушан Нұрболат, Ақмарал Бесембаева, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.